Assalomu alaykum qazaq eli. Bizler Maңғыстау облысы Жаңаөзен қаласы Кизбе ұжымы алдағы ұжымдық талап арызымыз Маңғыстау облысы әкімі Ноғаевқа, Жаңаөзен қаласы әкімі Қосбаковқа, Маңғыстау облысы еңбек инспекциясы басшысы Үңкәровқа, ҚКК Қазмайғаз ақы басқарма төрағасы Мырзағалиевке, Өзенмайғаз ақы директоры Қилбаевқа және Кизбе ЖШС-ы бас директоры Бітім Кизбаевқа ұжымдық талап. Қазіргі таңда біздің жұмыс тоқтату себебіміз Кизбе ЖШС-ы басқармасы директоры Кизбаев Бержан нарықтық қымбаттауға байланысты жұмыскерлердің еңбек ақысын 2023 жылдың 41 айынан бастап 10%-ға көтеретінін айтып қуантқан болатын. Алайда қуанышымыз ұзаққа бармады. Олай дейтін себебіміз одан біраз уақыт өтті, ешқандай еңбек ақы көтерілген жоқ. Жалпы 2024 жылы жылдық индексацияны 6%-ға көтеріп отыр. Бірақ бізді жұмыспен қамтамасыз етіп отырған Өзенмайгаз ақы 9.5%-ға көтеріп отыр. Одан бөлек аналықты мекеме Өзенмұнайсервис ЖСС-ы 9.5%-ға көтеріп отыр. Сонда біз бір қалада, бір салада, бір өндірісте жүріп алалаулығы дискриминацияға ұшырап отырмыз. Аталған мәселелерді жұмыс берушіге осы күнге дейін айтып бердік. Алайда жұмыс беруші өкілдері ешқандай әрекетке бармады. Олардың ешқандай әрекетке бармайтын себептері айта кететін болсақ, Кизбе ЖШС-ы мекемесінің саналы азаматтары талан таражға салып, халықтың ақшасын түрлі әдістермен қолды қылып отыр. Нақтырақ айтсақ, ойтыққа бастығы Түкеміз Салғас, ОКБ бастығы Айтжанов Қайрат, мекеме экономисті Исмағамбетов Ғазиз және РММ басшысы Мүрзебаев Нұғман осы аталған азаматтар өз қызметтерін асыра пайдаланып, мекеменің дамуына кері әсерін келтіріп, яғни әртүрлі транспорт пен қосалқы құралдарды жалға беру әдісімен үкімет қаржысын кәсіпкерлік әдіспен қолды қылып отыр. Бұл дегеніміз президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев кемелұлы көлеңкелі бизнесмен шығуымызға кері әсерін тигізіп, еліміздің өркендеуі мен экономикалық дамуына үлкен соққы жасап отыр. Аталған мәселелерді біз көре отырып, осындай әрекеттерге бармасқа болмай тұр. Осы аталған азаматтар өз орындарынан босатылмаса, Кизбе ЖШС-ы қызметкерлері болып, бір ауыздан жұмыс жасаудан бас тартамыз және келесі талаптарды қоятынымызды қаперіңізге береміз. Бірінші талап, жалақы 50%-ға көтерілсін. Яғни консорциум осы жұмыс көлемін жасап отырған Мөлдір Мұнай Сервис ЖШС-ымен теңестірілсін. Екінші, жоғарыда айтылған азаматтар орындарынан босатылсын. Үшінші, техника жаңарту. Төртінші, асхана өзгерту. Ағайын, қолдаймыз ба осы талаптарды? Қолдаймыз! Қолдаймыз! Қолдаймыз!